Сәлеметсіздер оқушылар, қазақ тілі сабағын бастаймыз. 55-ші сабақ. Сөйлемдегі сөздердің байланысы. Сөйлемдегі сөздердің байланысын табалап, 18-ші жаттығу әңгімені мәнерлеп оқы. Бейбіт бақша ішінің балшығын. Бейберекет шашып, қопарып ойнап жүреді. Өтіп бара жатқан бір қария: "Әй балам, жердің мұнша неге қорылайсың? Қайта қадірлеп күтпеймісің? Ол сені асыраушы анаң ғой" деді. Балшықты анаң дегеніне аңтап болған бейбіт: "Менің анам үйде, аты Зейнеп" деді. Бейбіт үйге келді. Анасы баласының үсті басын көріп ренжіді. Тамағын ішіп көңілі жайланған соң бейбіттің есіне қарияның айтқаны түсті. "Апа" деді ол, "бүгін бір атамаған жерді болса қопарма." "Ол да сенің анаң" деді. "Ол не дегенің, сен не дедің?" деп сұрады Зейнеп. "Менің анам үйде" дедім. "Балам-ай, неге осынша кір балшық болып келгенін енді білдім. Ол кісі саған дұрыс айтқан, жер бәріміздің анамыз. Онсыз тіршілік жоқ." Қайыржан Сәрсекеев. Мәтіннің мазмұнын айт, мәтінге ат қой. Мәтіннің аты: "Жер біздің анамыз". Неліктен жер біздің анамыз деп ойлайсың? Қарамен жазылған сөйлемдегі сөздердің байланысын тауып көр. Себебі бізді жер анамыз асырайды. Қарамен жазылған сөйлемдегі сөздердің байланысын тауып көр. Сөйлемдегі сөздер бір-бірімен байланыста болады. Олардың байланысын сұрақ қойып білеміз. Мысалы: "Жаңбыр жауды". "Жаңбыр не істеді?" "Жауды". 19-ші жаттығу: мақалды көшіріп жаз. Диқан жерін мақтайды, балықшы көлін мақтайды. Төмендегі үлгіні пайдаланып сөйлемдегі сөздердің байланысын тап. Диқан не істейді? Диқан жер мақтайды. Балықшы не істейді? Балықшы мақтайды. Есін мақтайды, көлін мақтайды. 20-ші жаттығу: көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып өлеңді құрастыр. Тырс тырс жаңбыр көп жауады, тамшылар тамады. Тырс тырс терезені қағады, су болып ағады. Тырс тырс тазартып ауаны, жаңбыр көп жауады. Ермек Өтетілеуұлы. 21-ші жаттығу: жаңылтпашты жатқа жаз. Ауаға су айнала ма? Ауа суға айнала ма? Жаңылтпаш жатқа жазу үшін алдымен жаңылтпашты түсініп оқып ал. Содан соң түсінбеген сөздерді түсіндірмелі сөзден қара. Содан кейін жаттауға кіріс. Ең соңында ол болды жауап жаңылтпашты жатқа жазып үйренеміз.